Саламатсыздар ма? Мен Атырау қаласы Қасым Қайсенов атындағы номері 33 мектептің 2 Б сынып оқушысы Сәрсенғали Алмаз, Мұқағали Мақатаев. Туған күн. Бүгін менің туған күнім, ойпәләй. Мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едің өзім-ақ. Тәңірдің бір жарытпай-ақ қойған ай. Мына дүние неге жатыр үндемей? Алаулатып тойдың шығын үрлемей. Құшақ құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атын мін. Мына жұртқа жақпадым ғой әлде мен? Бекер өмір сүрдім бе екен әлде мен? Халқым, сенің қасиетіңді білемін деп, босқа өмірім өтті ме екен әуремен? Айтамын деп қуанышым мұңымды, басқа арнаға бұрдым ба әлде жырымды? Мен бәрібір өзіңменен бір болам, өзегіңнен тепсең дағылыңды. Тойланбаса, тойланбасын, нетейін? Той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламыңды берші маған, бәйбіше, болашаққа ажырасып кетейін.